Йо, ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Ерлан Кизет. Бүгін мен Counter Strike ойынының үшінші бөлімін түсіретін боламын. Мен үшінші бөлімде бір өзім, яғни бір өзім хаус жерінде зомби болып ойнайтын боламын. Дәл қазір лайктарыңызды басып кетіңіздер, арнаға тіркеліңіздер. Ал ендеше мен кеттім. I wanna see your heart танцуй белым за мной. Короче, кіре сала ұтылып қалдым. Неғып екенін білмеймін. Әлі нешінші орында? Мен бесінші орынға түскен екенмін. Екі адам өлтірген жоқ едім ғой. Чё за жақсы тоқтап кетіп. Короче, қазір мен адам тапқан кезде көрсететін боламын, достар. Короче, зомби болып ойнаған кайф екен. Короче, зомби болып ойнасаңдар, паркурға тойып аласыңдар. Короче, өйстесіңдер да, пучу деп мына жаққа мінесіңдер и мына жаққа мінесіңдер, мына жаққа пучу деп үстіне мініп аласыңдар. Ой, әкеңнің аузы ғана шығып кетті ғой, кемпіріс. Мә, сенің құлағы. Айбай, достар, мен өлтіріп тастады. Кеңкелес десең де. Қой, болды, ұйықтайық деді ғой мына зомби, походу, маған. Мынау мені өлтірген адам, а жоқ, менің адам. Ат, ей, ой, көтен. Команда дегенге кірейік. Біртүрлі зомбилер бар екен. Мына зомби бола салайық. Иба, жатсынды қарашы. Сондай бір әндер бар десең де. О, әкеңнің аузы ғана. Бергеші, ойбай. Мықтысың ба, не? Мә, айбай, мынау. Әкеңнің аузынан салып қалайын. Біздің адам қайда? Ей? Біздің адамдар өліп қалған ғой, ей, боттар. Десең, дұрыстап ойнамайсыңдар ма? Қаяқтасыңдар, ал, шығыңдар, ал. Бері кел, ал. Ой, өлтір. Ой, әкеңнің аузы ғана. Мә, әкеңнің аузы ғана. Мә, әкеңнің аузы ғана. Мә, әкеңнің аузы, өлтіріп тастады мені. Әдемі өлтіріп жатыр едім. Бесінші орындамын, төрт адам өлтіріп. Төрт адам өлтіріп, бес рет өлгенмін ғой, еба десейші. Мынау деген жердің астында жүр, достар. Кеңкелес, не істеп жүрсің? Адам іздемейсің ба? Одан да әкеңнің құлағы ұшып алған жоқсың ба? Аман саусың ба? Деп осындай ашып кеткен приколдар бар енді. Кеңкелес. Қатты секіретін жаманда. Кеңкелес. Еба, мен сіздерге бір паркур көрсетейін деп едім, кірпичтің ішіне шығып алатын. Зомбилар ұтты, короче. Ей. Ачы-жай, кеңкелес, не қарап жүрсің? Қуала ананы, қуала, өлтір давай. Жүгір, жүгір. Ой, әкеңнің ғана кеңкелесі. Үйіне бас шабуылдамаса, мен олардың. Ой, кеңкелес десе. Мә, әкеңнің ғана баласы. Төрт жаным қалды, мен кеттім, мен ойнамаймын сені. Қазір ананың аузын бет қылып жіберейін ба деп едім. Просто шығып кетті да. Мына мен әлі ұрып жатыр ғой мен. Кеңкеле, міне мына адам мені өлтірді. Мамама айтып беремін сонда. Өлтіріп тастайды, айттым, өлтіріп тастайды. Мен әлі алтыншы орындамын. Епа, вообще өлтіре алмай жатырмын. Пышақтан өлдім мен. Әкеңнің ғана баласы. Дұрыс ойнамайсың ба? Ұрсайшы. Біздің адам екен ғой. Олардың адам екен ғой. Достар, короче, адам тапқан кезде көрсетемін. Короче, достар, бүйтіп келе жатқанмын ғой. Ойынның багын тауып алғанмын ғой. Бүйтіп келе жатқанмын ғой, бүйтіп келе жатқанмын ғой. Бүйтемін ғой, короче. Келе жатқан, бүйтіп мынаның үстіне мінгенмін. Әкеңнің құлағы ғана кет бір. Мә, әкеңнің ғана өлтіріп тастады мені. Достар, короче, өліп қалдым. Алтыншы орындамын, алты адам өлтіріп, сегіз рет өлгенмін. Еба, мен қаяқтамын сен? Мә, әкеңнің ғана баласы. Сол керек саған, керек. Короче, достар, ойынның багын тауып алдым, қазір көрсетемін. Оп дейміз да, қараңыздар. Не? Чё за, қалай жүр мынау? Енді қараңыз, енді қараңыздар. Чё за баг, что ли? Басына емші, әкеңнің ғана баласы, әкеңнің ғана баласы, екеуі деп жазуға болмайды ғой. Жеті адам өлтіріп, тоғыз рет өлген деген масқара. Ерлан. Дұрыстап ойна. Короче, достар, қазір мына жерге келіп сіздерге бірдеңе көрсетемін. Бүйтеміз, бүйтеміз, бүйтіп та қаламыз. Неміз? Боп! Үлкен құлағымын. Короче, бір жанымен шипырдың үстіне мініп кеттім. Енді мені ешкім өлтіре алмайды. Тра-ля-ля, тра-ля-ля саған. Короче, зомби болып ойнаған кайф, короче. Шорт, шрот. Что, ойнамайсың ба? Шрот, не қарап жүрсің? Шрот, шрот. Еба, тауларды қараңыздар. Он мой номер один. Қашып бара жатыр бізден. Ой, әкеңнің ғана баласы тұр. Он мой номер один. Жүр, кеттік, братан. Рыгани, братан, көрдіңіздер ма? Короче, осындай секіруге болады. Зомби болсаң кайф екен. Ой, әкеңнің ғана баласы. Өлтіре алды. Мал, хунтер, мал. Басқа жер ойнаймын. Біттім мен, ойнамаймын сендермен. Сменить карту. Не, мынаны ойнаймын. Қондырар ма, сондырар ма, сол жерде ойнаймын. Қиын ана жер деген. Әкеңнің ғана баласы. Мына шабуылдап бара жатыр уже біздердің адамдарымыз. Давай, давай. Достар, короче, ше, 200 жаным бар екен, чё за баг дедім ғой, короче, зомби болып ойнасаң чит түрінде, короче, осындай 200 жан береді екен, солай енді біліп жатырмын. Бүйтіп отырамыз, бүйтіп тұрамыз енді Free Fire'дағыдай. Бірақ мен Free Fire ойнап білмеймін, білгенде білемін, бірақ оны ойнамаймын. Ой, молодец, әкеңнің ғана баласы. Короче, өйстіп ұрып-ұрып барамыз, қазір алдымыздан шығып қалса, пыңқ етіп қалады, ыңқ етіп түсіретін, короче, осындай. Көте! Әзер өлтірдім, достар. Ана басқа жерде ойнап едім, осы жерде ойнағаным жақсы болды. 3 адам өлтіріп, бір ретте өлген жоқпын. Кайф, Ерлан, дұрыс ойнап кеттім мана дейді ғой маған, деп құшайып ішіп алған адам ұқсап қуып атсаң да, бергеле, ай, молодцы, жаман түсірдің ба дедім ол. Кетей, өлді. 50 адамның бәрі өлді ма? Не болды? Или беріліп қалды ма ана? Ұтып кеттім, деп. Қуып атсаң, шіле, енді өйтіп қумай ақ қояйын, енді ішіп алған адам ұқсап, енді ана шықсын қазір. О, әкеңнің, о, әкеңнің біздің адам өлтіріп, о, әкеңнің біздің адам өлтіріп кетті, короче. Әне жүр ғой, міне, талпалап алып. А, гүлі, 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 вообще. Гүлі, вообще, 7 жаным ғана қалды. Аналар басып баратыр бір жанымен. Бүйтіп қоямыз, оригиналсың деп ремикске ұқсатып па. Жүрші, еба. Үй, әкеңнің ғана баласы, қаяқтан келдің? Әкеңнің ғана баласының болың шеше, әкеңнің құлағы. Бол, мә. Он шеше дейді. Икс. Кеттім мен, ойнамаймын сендермен. Сен былай, е, шығың болды. Не, жігітсіңдер ма, батырсыңдар ма? Шығың болды дейсің. Ай, әкең ғана болады. Біздің адамды өлтірем деп ойладың ба? Екінші орында әкеммін, достар.